Алматы облысында 6-шы сынып оқушысын көлік қағып кетті. Оқиға Кеңдала ауылындағы Бәйтерек Талғар тас жолында болды. Жеткіншек жолды арнайы белгіленген жерден кесіп өтпек болған. Алайда қарама қарсы жолаққа шығып кеткен автокөлік жүйткіп келіп баланы қағып кетеді. Куәгерлер дереу жедел жәрдем шақырып үлгерген. Қызымызда қосарланған жарақат болды. Жабық бас ми жарақаты, бас ми шайқалуы. Және де көп деген денесінде сырылған жарақаттар болды. Сол сирақ сүйектерінің ашық сынуы болды. Біз реанимация бөлімінде науқасқа алғашқы көмек көрсеттік. Кейін жасөспірім Алматы аумақтық балалар клиникалық ауруханасына ауыстырылды. Жол апатына кінәлі көлік тізгінінде 18 жастағы жігіт болған. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Жүргізуші 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Аталған дерек Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 2-ші бөлігінде көзделген қылмыстық құқық бұзушылық белгілері бойынша Талғар ауданы полиция басқармасында тіркелді. Іс бойынша барлық қажетті сараптамалар тағайындалуымен тергеу іс-шаралары жүргізілуде.